Сәлем досым, менің атым Райымбек Ералы. Бұл видеода саған турникте көтеріліп айналуды үйретемін. Орысшасы подъем переворотом, қазақша дұрыс аудармасам комментарияға өз нұсқаларымды қалдырыңдар. Бұл элементті мен қашан үйренгенімді айта алмаймын, бірақ нақты білемін. Таңертеңнен кешке дейін жер аударғаннан кейін осы элементті бірінші рет жасадым. Сонымен бастайық. Бірінші турникте көтеріліп айналуды көрсетейін. Бұл элементтің екі түрі бар. Біріншісі бұл аяқты көтеріп аяқты көтеріліп тартылу. Екіншісі тартылып аяқты көтеру. Өздерін шешіңдер, қайсысы ұнаса соны жасаңдар. Қай бұлшық ет жұмыс жасайды деп сұрақ қойсаңдар, негізгілері пресс, арқаның кем бұлшық еті және де трицепс. Бұл элементті жасау үшін кем дегенде 10 рет турникте тартылу керек. Орындау техникасы. Турникті кен тура хватпен ұстаймыз да, тартылып, аяқты үстіне көтереміз. Сол кезде аяқ осы турниктен асып, астына қарай түседі. Сонда корпусымыз, бас жағымыз көтеріледі, керісінше көтеріледі. Не бұлай? Тартыламыз, аяқ үстіне көтереміз. Қолды тура хватпен кен ұстаймыз бұлай. Жаттығулар. Осы элементті жасау үшін екі жаттығу бар. Бірінші ол турникта тартылу. Кен хватпен, кен тура хватпен. Ал екінші жаттығу ол пресс. Турникта қатайтуға болады прессті. Осылай. 1, 2, 3. Осылай осы жаттығуларды 5 подходтан жасаймыз, 10-12 реттен. Сонымен видео соңына жетті. Арнама жазыл. Сенімен болған Райымбек Ералы. Сау бол.